Сәлем достар, Рухани Storytelling каналына қош келдіңіздер. Нұқтың кемесінде 3 түрлі мақұлық пайда болыпты. Олар мысық, тышқан, доңыз екен. Кеме тар болғасын, тез былғанып ластанды. Уа жасаған ем, кеме нәжіске толды. Қайтпек керек, деді Нұх. Тәңірісі пілдің арқасын сипа деді. Пілді сипағанда оның ұзын мұрнынан доңыз түсті. Шошқа нәжісті жеп тап-тұйнақтай қылды. Ібіліс доңызды арбап, менің қолым тиген жануар қасиетті болады. Кел, арқаңды сипат деді. Доңыз ібіліске жонын тосты. Ол арқасын сипағанда доңыздың танауынан 2 тышқан атып шықты. Піл тышқанды көріп шошып кетті. Пілдің тышқаннан қорқатыны осыдан қалыпты. Тышқандар кеменің қуысына тығылып, еденін кеміре бастады. Кемеге су кіріп, жан-жануар әуре сарсаңға түсті. Нұх, уа Құдайым, енді не қылдым? Деп жалынды. Жаббархақ дереу жолбарыстың арқасын сипа, деп бұйырды. Жолбарысты сипағанда оның мұрнынан мысық атып түсті. Ол жалма-жан тышқандарды қуалай жөнелді. Нұх оған риза болып, мысық жан жауырының жерге тимесін, деп арқасын сипады. Нұхтың батасын алғасын, мысық құлағанда жон арқасын жерге тигізбей 4 тағандап түседі екен. Тышқан тескен тесіктен кемеге сыздықтап су кіре берді. Кеменің су түбіне кету қаупі төнді. Сонда жылан келіп, тесікті бітесем, ақысына не бересің деді. Қалағаныңды ал деді Нұх. Әуелде жылан пейіштің күзетшісі болған еді. Ібілісті пейішке кіргізіп, Тәңірдің қаһарына ұшырайды. Аяқ қолынан түгел айырылып, жерге түседі. Жазасы ретінде Тәңірі оған ризық бермепті. Дүниедегі ең қаны тәтті мақұлықты қорек еткім келеді деді жылан. Дегенің болсын деп Нұх келісті. Жылан құйрығымен тесікті бітеп жатып алды. Жарты денесі суық теңізде ұзақ тұрғасын, оның тәні мұздай болыпты. Ібілістің қолы тигесін, доңыздың еті арам болып қалыпты. Ары қарай мысық, тышқан, доңыз туралы қызықты мәліметтер. Мысық ең сүйікті үй жануары екендігіне келісетін шығарсыздар. Бұл хайуан көптеген адамдардың сүйіспеншілігіне ие және сіздерге арнап ол туралы біршама дерек жинадық. Мысықтар өз өмірінің 70%-ын ұйықтаумен өткізеді. Олар тәулігіне 18 сағат ұйықтайды. Мысықтарға мешітке кіруге рұқсат етілген. Әлемдегі ең қымбат мысықтың есімі Зевс. Оның бағасы 154 мың ақш долларын құрайды. Ұлыбританияда қара мысық сәттілікті білдіреді. Еркектері солақай, ал ұрғашылары оңқай болады. Олардың жүгіру жылдамдығы шамамен 50 км сағат, ал дүние жүзіндегі ең жылдам адамның жылдамдығы 43 км сағат қана. Әлемде бұл хайуанның 400 миллионы өмір сүреді. Ол тәтті тағамның дәмін сезбейді. 90%-дан астам адам өз мысықтарымен сөйлеседі. Бұл жануарлар тұзды суды іше береді. Шын мәнінде сүт ішу оларға зиян тигізеді. Мысықтың 9 өмірі болады дейді. 40 қабатты үйлерден құлап аман қалған мысықтар бар. Ең кәрісі 38 жыл өмір сүрген. Олар жер сілкінісін адамнан 15 минутқа ерте сезуі мүмкін. Алғашқы мысықтар 40 миллион жыл бұрын ағаштарда өмір сүрген. Оларды үй жануары ретінде бірінші болып ежелгі Мысыр халқы ұстаған. Мысықтар 100 түрлі дыбыс шығара алады. Оның миы 90%-ға біздің миымызбен сәйкес келеді екен. Американдық дәрігерлер стресспен және шаршаумен күресу үшін мысықты асырап алуға кеңес береді. Иіс сезу қабілеті иттен жоғары. Дасти есімді үй жануары 420 ұрпағын қалдырды. Қазіргі уақытта ең үлкен жабайы мысық Амур жолбарысы. Оның салмағы 320 килограмм. Жүрегі адамдардан 2 есе тез соғады. Ғарышқа ұшқан алғашқы мысық тірі болып оралды. Тышқандар кеміргіштер тобының беделді әрі кең таралған өкілдері. Олардың шамамен 400-ден астам түрі бар екен. Үлкендерінің ұзындығы 7-10 сантиметрге жетсе, ең кішілері 5 сантиметр болады. Мойындары қысқа, табандары өте жұқа, құйрықтары кейде денесінен де ұзын келеді. Тышқандар ымыртта және түнде белсенді келеді. Астық піскен уақытта қысқа азықтарын күндіз де дайындайды. Көпшілігі жартылай жер үстін өмір салтын ұстанып, дақылдармен қоректенеді. Синантроптар үйде өмір сүреді.
жылы маусымдарда көбейеді, ал үйде өмір сүретіндер мезгіл таңдамайды. Тышқанға жетілу үшін 1,5-3 ай әбден жеткілікті. Кеміргіштер өте дарынды, ақылды хайуандар саналады. Олар жаңа жағдайларға тез бейімделе алатын қасиетімен де ерекшеленеді. Кеңістікке керемет бағдар жасай алады, өздеріне керекті жолдарды есте сақтап алады. Әлемде әрбір секунд сайын 30 тышқан өмірге келеді. Салыстырмалы түрде айта кетейік, әлемде әрбір секунд сайын бір ғана адам туылады. Қарапайым тышқандардың өмірі шамамен 6-9 айға созылады, кейбірі 1 жылға дейін, ерекше түрлері 3-5 жылға дейін өмір сүруі мүмкін. Аналық тышқан бір сәтте 6 тышқанды туалады. Олардың жүктіліктері шамамен 21 күнге созылатын көрінеді. Яғни жылына 6-10 рет балалайтындары да болады. Ежелгі Египетте тек мысықтарды ғана емес, тышқандарды да бальзамдаған екен. Олар тышқаннан жасалған тағамдарды асқазан ауруларына қарсы қолданған. Тышқан сөзі санскрит тілінде ұрлау деген сөзден шыққан. Олар әрдайым осы атауына сай тіршілік қылып келеді. Тышқандар тіпті желім мен сабынды да ұрлап жейді. Мұны тышқандардағы метаболизмнің деңгейінің жоғарылығымен түсіндіруге болады. Олар ылғи да әйтеуір бір азықпен қоректеніп тұруы керек. Тышқандар тамақ талғамайды. Олар өздерінің арасындағы өлгендерді де, өлгелі жатқандарды да жей алады. ақш-та үй тышқандарының 300-ден астам түрі кездеседі. Кейбір ғалымдар тышқандардың егеу құйрықтардан пайда болғанын айтады. Германияда ақ тышқанмен кездесу бақыт әкеледі деген наным бар. Ол елде альбиностарды өлтіргендер сотта жауап береді. Тышқандар өте батыл келеді. Кейде олар өздерінің бірнеше есе үлкен жануарларға шабуыл жасайды. Тышқанды биік үстелге көтеріп қойсаңыз, ешқайда қашпайды. Себебі олар биіктен секіруге қорқады екен. Тышқандардың ең сүйікті асы нан. Барлығымыз тышқандарды ірімшікті жақсы көреді деп ойлаймыз, алайда британдық ғалымдар мұны қателік деп отыр. Кеміргіштер қант мөлшері жоғары тағамдарды ұнатады екен. Мәселен, дәнді дақылдарды, жемістерді жейді. Ал ірімшіктің иісі мүңкіген тағамдар оларды шошытады екен. Иерусалим университетінің ғалымдары тышқандардың адамдарға қатты ұқсайтындығын айтады. Егер тышқанды адамның бойына жететіндей үлкейтіп, қаңқаны жазса, адам мен тышқанның буындары ұқсас орналастырылғанын байқауға болады екен. Сүйектердің саны да бірдей дегенді айтады. Олар адам гендерінің функциясын тышқандар арқылы зерттеудің оңай екенінде мәлімдеді. Олар мұрындарының жанындағы кішкентай талшық арқылы заттарды сезіп, қараңғыда жол тауып кетеді. Кішкентай ғана құлақтары өте жақсы естиді. Алғашқыда тышқандар солтүстік және оңтүстік Америкадан басқа барлық құрлықта өмір сүрген. Ал қазір олар адамдар арқылы жердің барлық жеріне тарап кетті. Тышқандар болмаса, қырандар, жапалақтар, түлкілер болмас еді. Себебі олардың басты азықтары осы кеміргіштер. Тышқандардың кесірінен егістіктің жақсы шықпауы мүмкін. Тышқандардың қысқа жинаған азықтары толық тұтылмаса, жаңа жерде жаңа өсімдіктер өсіп шығады екен. Доңыз ортаға тез бейімделгіш келеді, және психолог мамандардың айтуынша тез шешім шығаратын жануар. Қызықтысы, олар кез келген нәрседен үркіп, үрейлене бермейді. Тіпті өміріне қауіп төнетін әрекетке де ойланбастан барады. Доңыздар суда өзін жайлы сезінеді және су ішінде жақсы жүзеді. Қызықты фактінің бірі, олар терлемейді, себебі оларда тері бездері жоқ. Сонымен қатар олар азықты көп қажет ететін жануарлардың қатарында. Орташа есеппен доңыздың салмағы 90 кг, күніне шамамен 3,6 кг азық жейді. Жейтін жем-шөп таусылғанда қоқысты да азық қылады. Ең ақылды жануарлардың арасында доңыз 6-шы орында тұр. Оның миы 3 жастағы баланың ақыл деңгейіне сәйкес келеді. Пенсильвания университетінің ғалымдары шошқаның түрлі тапсырма шешу икемін тексеру мақсатымен
компьютер ойынын өретіп көрген. Нәтижесінде доңыздардың ақпаратты ұзақ уақытқа дейін есте сақтай алатыны анықталған. Үлкен танауларының көмегімен ол түрлі иісті ажырата алады, яғни иіс сезу мүшесі жақсы дамыған. Жануардың бұл қабілетінен хабардар француздар 15 ғасырда трюфель саңырауқұлақтарын іздеу кезінде үй шошқаларын ертіп шығатын болған. 10-16 сантиметр топырақ астында өсетін саңырауқұлақтың бұндай бағалы түрінің иісін доңыздар 2000 метр қашықтықтан сезеді екен. Бүгінгі уақытта кей мемлекеттер доңызды есірткі іздеу үшін әскери бөлімдерде арнайы өсіреді. Үй шошқасының санын арттыру үшін канадалық Форматик фирмасы доңыз аналығының роботын жасапты. Ол торайларды бауырына алып, жылытудан бөлек оларға күнделікті жеткілікті мөлшерде сүт беріп отырады. Жануардың сыртқы бейнесін айнытпай жасаған құрастырушылар дыбыс шығаруды да ұмыт қалдырмапты. Тірі доңыздай қорсылдайтын бұл робот сүт берер алдында торайларды осы дыбыспен шақырады екен. Айтпақшы, тағы бір қызықты дерек, доңыз бар даусымен қорсылдағанда оның дыбысы 115 децибелге дейін жоғарылайды екен. Бұл көрсеткіш әуе ұшағының дыбысынан 3 децибелге жоғары. Менің каналыма тіркеліп, қолдауларыңызды сұраймын.